Ағыраушан гүлсіз өткен бір жыл. Дәл осында атаумен облыс орталығында Юрий Шатуновты еске алуға арналған концерт өтті. Кеште «Ласковый май» тобының хитіне айналған үздік әндер шырқалды. Авторлық әндер де орындалды. Аталған шараға 20-дан астам жергілікті өнерпаз қатысуға ниет білдіріпті. Оның әрқайсысы Юрий Шатуновтың өнеріне бас иетіндер. Сондықтан олар осы концертке бар жан тәнін салып дайындалды. Қатысушылардың дені өнерпаздардың әндерін тыңдап өсті. Мысалы, Лапковский механизатор болып еңбек етеді. Жастайынан әншінің шығармашылығына қызығушылық танытып, жаңа туындысын іздеп жүріп жаттайтынын айтты. Говорят, что голосом похож. Дауысымды ұқсатып жатады. Әншінің орындауынан алқығым келмейді. Онымен жеке таныс болған жоқ. Бір рет астына өткен концертіне бардым. Оның әндерін жақсы көрем. Орындау мәнері қатты ұнайды. Бұл шараға ұйымдастырушылар бір айдан астам уақыт дайындалғандарын айтты. Аталған концертті ұйымдастыруға қолдау көрсеткен облыстық әкімшілікке алғыстарын жеткізді. Сегодня мы решили организовать. Өткен жылы да дәл осындай еске алу кешін ұйымдастырған едік. Биыл сол үрдісті тағы да қайталайық деп шештік. Біздің бастамамызды қолдаушылар көп. Облыстың барлық өңірінен келген өнерпаздар келді. Көршілес аймақтан да қатысуға ниет білдіргендер бар. Юрий Шатуновтың өнерін бағалаушылардың көп екеніне қуанып отырмыз. Я тоже являюсь поклонницей Юрия Шатунова. Мен де талантының өнеріне табынушылардың қатарынанмын. Бүгін осы концертті ұйымдастырып жатқан әсемді қолдауға келіп қалдым. Биыл былтырғыға қарағанда мықтап дайындалдық. Бәрін көргеніме қуаныштымын. Көрермендер жергілікті өнерпаздардың өнерін жоғары бағалады. Ұйымдастырушылар бұған дейінгі іс-шарадан жиылған қаржыға Қарағанды қаласында Ақыраушан гүл аллеясын отырғызылғанын атап өтті. Ахмарал Мұратбекқызы, Рахат Салиев, Әлшер Шакубаев, Көкше, ақпарат.